Қант зауыты алқабының тұрғындары тығырққа тірелдік деп дабыл қағуда. Айтуларынша газ құбырын жүргізіп шыққан компания жұмыстарын іле-шала бітіріп, көшелерді қазып, ойқы-шойқы жолға айналдырған. Күннің ыстығында шаңға, жаңбыр жауса батпаққа батып жүрміз деген жұрт базынамыз биліктегілерге жетсе екен дейді. Мұқым елдің мәселесін Нұрсан Әбілқасым тыңдап қайтты. Берді водопровод судың құбырларын жүргізді. Көшенің бәрін теп-тегіз көшенің быт-шытын шығарды. Әркім өзі келіп қолыманан шамасы келгенше түзетті. Екінші газ жүргізді. Газ жүргізді одан бетір. Топырақ, шаң топырақ. Жаздай водопровод суымен көшені шашамыз. Бұл шаһардағы қант зауыты алқабы. Мұқым елді мазалайтын мәселе онсыз да көп еді. Енді олардың қатарына ойқы-шойқы шұңқырлар қосылды. Тұрғындардың айтуларынша газ құбырын тартып жатқан компания жұмысын қалай болса солай жасай кеткен. Ашықтан ашық қалған шұңқырлар қауіп төндіріп, қас қарайғанда жанымызды шүберекке түйіп жүреміз дейді. Сонан ана трубаларын барлығын адам машина жүргенде қағып кетеді. Мынаған қағып кетеді, мынаған бұзып кетеді. Былай кішкене қоршау қылып, былай техника безопасность деп, пожар неге тимейтін, бұзылмайтын жерге былайрақ қоюға болады ғой, ШРП ма, тағы басқалар. Жоқ, қай жерге ойына келді, сол жерге қойды да кетті. Бұл не деген сұмдық? Техника безопасность деген болады. Соны соблюдать ету керек қой, расстояниясын былай қалай қою керек, кей машинеге тие ме, арбер бұрылып жүрем. Неше түрлі машинелер жүреді бұйырдан? Үлкен машинелер, прицепіме машинелер жүреді. Жыл басында басталған қазу жұмыстары тұрғындардың ашу ызасын тудырып отыр. Газ құбырларын жүргізу үшін қазылған шұңқырлар, үйілген үйінділер мен құмтас секілді артық қоқыстар да көше жиегінде жатыр. Тек бұл емес, тұрғындар құбырларды орнату кезінде кеткен өрескел кемшіліктерді де қоса жеткізді. Көше тар болуына байланысты қауіпсіздік шараларын сақтамай, көз түскен жерге қазып орнатып кеткен дейді. Айта берсе, ұсақ түйек кемшіліктер көп. Тек бұл ғана емес, көшелерде не асфальт, не жарық жоқ. Тұрғындар кеш қарая оқушылар бұл көшемен жүруге қорқады. Жол мәселесі де жеке бір жыр. Ойдым-ойдым шыққан көшемен көліктер түгілі жаяу жүргінші де қатынауы қиын дейді. Көшеміздің бар асфальтталмаған. Масқара одан бетір. Үйлердің кейбір жерде нөмірлері де жоқ. Ескі нөмір. Бір-екі үйге әкеп береді, қалғандары нөмірі де жоқ. Скорый шақырсаң, нөмірдің қай көше екенін де білмей қалады. Содан кейін мына көшеден анау көпірдің үстінен жүреді, ар жағында көпір. Оқушылар да, адамдар көбінше мына жерде остановка жақын осы маңын көп жүреді. Өрдің бәрі қап қараңғы. Кішкентай балалар мектептен келгенде қорқады ол тағы да. Жылда қашан оны істейді? Қай уақытта істейді? Ау мен соны мынан. Осыны жақсылап жөндеп берсе дұрыс болар еді. Елдің қатарына кіріп, кішкі адам сияқты жүрер едік ары бері. Мұқым елдің мәселесін мінбердегілерге жеткізу мақсатында қалалық тұрғынжай коммуналдық шаруашылық бөліміне атпасын бұрдық. Дегенмен олар жауаптың Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының Жамбыл өндірістік филиалынан алынатынын жеткізді. Иә, қазіргі уақытта қант зауыты алқабында жерасты газ құбырларын тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыс 2021 жылы басталған, 2022 жылы аяқталады деп жоспарлануда. Жауапты мекеме Қазтрансгаз аймақ. Біз аптасына бір рет тексеру жұмыстарын жүргізіп, қызметкерлердің жұмысын бақылаймыз. Ал жол мәселесіне келсек, асфальт әлі төселмейді. Өйткені бірінші ауыз су мен газ құбырларын тартуымыз қажет. Ал Қазтрансгаз аймақ өкілдері сұхбат беруден бас тартты. Тек құрылыстың 2022 жылы аяқталатынын алға тартып, мәселеге қатысты зерделеу жүргізілетінін айтып қысқа қайырды. Нұрсан Әбілқасым, Ерболат Жақаш, Ернар Сатыбалды, 77 News.